Сіздердің мына ертегіге ұқсас есептеріңіз әдемі, триллион, миллиард деген. Мен ондайға тілі келмейтін сайлаушылардың сұрағын қойғым келіп отыр. Нақтылы барлығыңызға негізі бұл сұрақ, бірақ нақты жауап беру Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрінің орынбасары Сағындықова Назгүл Ерікқызы бар ғой, иә, осында? А, өте қуаныштымын. Қолыңызда қаламсап пен парақ болса, алсаңыз, жақсы болатын еді. Мен сізге цифрлар келтірейін, өйткені сіздер цифрды жақсы көресіздер. Бұл қарапайым арифметика. Орташа статистикалық отбасының бір айлық шығындары. Сіздердің министрлік ең төменгі айлық 85 мың теңге деді. Сосын қызармай бір министрдің орынбасары «ол жетеді күн көруге» деді. Енді мен сіздерге арифметика көрсетейін. Мысалы, бес адамнан тұратын отбасы, жанұя. Әкесі театр қызметкері, инженер, алатын айлығы 115 мың теңге. Шешесі кітапханашы, сіздердің жетеді деп отырған 85 мың теңгелеріңізді алады. Бірінші балалары студент, құдайға шүкір, грантта оқиды, бұл біздің мемлекеттің игілігі беріп отырған. Екінші баласы мектепте алтыншы сынып оқушысы, үшінші баласы балабақшада, мемлекеттік балабақшада. Жалпы отбасының табысы айына 200 мың теңге. Енді бір ай көлемінде қажет болатын шығынға азық түлік, коммуналдық төлемдер, кредит, балабақша және тағы басқаларын нақты келтіріп берейін. Азық түлікке нан 180 теңгеден, бір айға жоқ дегенде 5 адам 60 бөлке нан жеді делік, күніне екі ақ бөлкеден жегенде 10 800 теңге. Сүт 810 теңгеден, 10 литр дейік ең кемінде, 8100 теңге. Шай 500 теңгеден бір қорабы, бес қорабы алды дейік, бұлыңыз 2,5 келі, 1800 теңге. Макарон 325 теңгеден, 12 келіңіз 3900 теңге. Жұмыртқа 60 теңгеден, 20 жұмыртқа 1200 теңге. Гречка бір келісі 280 теңгеден, бір айда 3 келі гречка жегенде 840 теңге. Ұн 3700 теңге 10 келісі. Май 1 литрінің бағасы 4000 теңге болғанда, бұл күнбағыс майы, сары май жоқ бұның ішінде. 8000 теңгеге 2 литр май ішті, тамақ істеді дейік. Картоп 130 теңгеден, 10 келі 1300 теңге, пияз 120 теңгеден, 5 келі 600 теңге, тұз 60 теңге, тауық еті 1150 теңгеден бір келісі, 5 келі ғана жеді дегенде 5750 теңге. Күріш 565 теңгеден, 5 келі 2825 теңге. Коммуналдық төлемдері екі бөлмелі үйдің қазіргі таңда жоқ дегенде 27 мың теңгеге барып тұр. Ұялы байланыс, интернет тарифі, бұл қажетті нәрсе, өйткені бізде жұмыста да, оқуда да соны талап етеді. 7000 теңгеден, төрт адамға 28 мың теңге. Жол жүру шығындары, оңай пластикалық карталарын алу 7200 теңгеден, үш адамға 21 600 теңге. Тазалық құралдары, сабын 300 теңгеден, 5 сабын алды дегеннің өзінде 1500 теңге. Тіс жуатын паста 470 теңгеден, екі ақ паста алды деп есептедік, 940 теңге. Кір жуатын ұнтақ 4 келі 3400 теңге, 2 келі пачкіден 2 пачка. Кредиттік төлемдері, бұл мемлекеттік бағдарламамен алған екі бөлмелі үйдің кредитіне айына 80 500 теңге төлейді және оған қосымша баласы сабақ оқу үшін тұтынушылық кредитпен 25 мың теңге айына төлеп отыр, бір компьютер алған. Балабақшаға 16 500 теңге төлеп отыр. Енді келейік, азық түлік себебі 55 615 мың теңге, кредиттік төлемдер 80 500 қосу 25 мың, 105 500, жол жүру шығындары 21 600, коммуналдық төлемдерге электр 27 мың, ұялы байланыс, интернет тарифі 28 мың, балабақша 16 500. Жалпы шығын сомасы қанша шықты? 254 215 теңге. 54 215 теңгені қайдан алады, бірінші сұрағым. Енді қараңыз, бұларды біз есепке алмаған шығындарымыз. Дәрі дәрмек, дәрумендер, киім, канцеляриялық құралдар, ойыншық, демалыс, ойын сауық, үй жиһаз, техника, азық түліктен сиыр еті, қой еті, жылқы еті дегенді мүлдем жемейді, жеміс жидек дегенді мүлдем жемейді, сары май дегенді мүлдем жемейді, балық дегенді мүлдем жемейді, кәмпит, тағы басқасын мүлдем жемейді. Өзге шаруашылық тауарлардан шампунь, су сабынды мүлдем қолданбайды, крем және тағы басқасын мүлдем қолданбайды делік. Енді сіздердің министрліктеріңізге үлкен сұрақ, мен бұны ашық хат қылып министрлеріңізге де әлеуметтік желіден жариялаймын. Қалай есептедіңіздер және осы отбасы қалай күн көреді?